Алматы облысында республикалық «Жасыл ел» жастар қозғалысы 13-ші маусымын бастап кетті. Жетісу жерінде биыл «Жасыл ел» жасағына 20 мыңнан астам жас тартылады. Олардың жалақысы да бұрынғымен салыстырғанда едәуір өспек. Бұған дейін 17 жарым мың теңге төленіп келсе, енді 35 мың теңге көлемінде айлық беріледі. «Жасыл ел» жасағы қаланы көгалдандыру, аулаларды абаттандыру жұмыстарымен қоса құрылысқа да белсенді араласады. Алдағы уақытта аймақтағы ірі кәсіпорындармен ұзақ мерзімді келісім жасасып, бірлескен меморандумға қол қоямыз. Ол жастарды тұрақты жұмыспен қамтамасыз етуге оң ықпал етеді, дейді шараны ұйымдастырушылар. Хотим, вот как раз мы только что переговорили на тему того, что... Еліміздің түкпір-түкпірінен жылыжайларды көптеп ашқымыз келеді. Жоба ойдағыда жүзеге асса, көптеген жастар тұрақты жұмыспен қамтылар еді. Ол өз кезегінде жаңа технологияларды игеруге де оң әсер етеді. Біздің экологиялық мәселелер мен тұрғындар арасында экологиялық мәдениетті қалыптастыруға бағытталған жобаларымыз да жеткілікті. Алдағы уақытта соларды жүзеге асыруға күш саламыз.